Бүгін біз YouTube хаус бастайтын боламыз. Менің қасымда ағам бар. Сәлем, достар. Достар, ағам да бастайды осы Достар, иә, видеоны. Мен де видео бастайын деп жатырмын. Достар, бүгін біз Иә. Жаңа YouTube хаус саламыз. Достар, інім деген YouTube хаус салады. Мен біз де жаңа YouTube хаус саламыз. Қара, екеуміздің қолымызда бірдей Достар, біз компьютер. бұрында YouTube хаус салдық, бірақ ол қуып кеткен. Бірақ ол YouTube хаус жақсы болды, бірақ ол жаққа кіре алмай қалдық. Бір Иә. себептерден айта алмаймыз енді ол себепті. Ол үшін жаңадан салайын деп жатыр. Ал достар, камин, достар, камин, достар, інімнің подписчиктері, мен қазір видео бастаймын. Кош, давай. Положить бас. Тупойсың ба? Не? Мен өзі алып тастайын деп жатсам. Нені? Мынау. Онда Осы не? былайынан Давай. тұратын затты. Алып таста. Өзің бардың продолжить игруды басып тастаған. Может, қозғалмай тұршы камера. Осылай баста жемін. Қозғалма, қозғалма. Қозғалма, қозғалма. Бастаймын. Достар, ал мен видео бастайын деп жатырмын. Сәлем, достар, сіздермен мен Қуаныш Асылбек және де менің қасымда Қуаныш Мейірбек. Сәлем, достар. Короче, достар, бүгін біз YouTube хаус саламыз. Достар, інім де видео түсіріп жатыр, мен де видео түсіріп Иә, достар. жатырмын. Бүгін біз YouTube хаус саламыз. Інім деген алғаш рет салайын деп жатқан сияқты. А жоқ, екінші рет салайын. Иә, алғаш. Ойбай, выживание деп жатырмын. YouTube хаусты үйлер салатын боламыз сияқтарға. Мен неден салсам болады? Өзімнің любимый цветім көк. Осыны аламын. Барып, мынаны аламын. Асы, давай, мен жаққа салам. Е, өзің білші. Ё-май, абалс қой. Жақсы сала берші. Мен жаққа салам. Мына Жаққа саламын мен. Жаққа сала бер. Достар, бізге кіргілеріңіз келсе, кіріңіздер. Міне, сіздер мына жерден шығасыздар, міне осы жерден. Ал біз мына жаққа саламыз. Так, мен деген бірінші өзімнің любимый заттарымды алып аламын. Бұл да көк, өзімнің любимый цветім. Так, мен деген... Е, оны сразу салып кеткен емес. Мен сала берейін. Так, мен салып кетемін онда. Так, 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 так. Ойшың, ойшың, так. Шым, қарың, так, деймін ба? Так, так, так. Мен деген қалай болады? Осы жерден мынандай аламын, достар. Сосын барып не алсам болады? А, айтпақшы, мынандай аламын. Ойбай, мынандай аламын деген ба? Мынандай аламын, сосын факел керек. Факел, факел, факел. Факел керекті затымыз. Мен основной мен бүйтемін. Аламын да. Мен бүйтемін да. Алмазмен жасаймын. Достар, сіздерге қандай цвет ұнайды? Комментке жазып кетіңіздер. Қандай цвет ұнайды? Комментте жазсаң, ол бүкіл түсіп кетеді ғой. Мен видео жазсын. Так, бүйтеміз. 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 Так, жоқ, қатты бүйтпей ақ қойдым. Достар, мен осы жерге шейін жететін бар. Кет, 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 кет. Осы жерге шейін жетеді. Мына жерін бүйте саламыз. Мына жерден топор аламын. Болды. Достар, мен онда ақша видеомды ұстап қоя тұрамын да. Міне, мына кішкене тек шамалдан ұстап қойшы, кішкене. Тірек. Достар, інім де видео түсіріп жатыр, мен де түсіріп жатырмын видеоны. Достар, достар, інімнің осы видеосына 40 лайк жинап кетейік, сосын барып біз YouTube хаус жалғастырамыз түсіруді. YouTube Иә. хауста көп зат салатын шығармыз, магазин саламыз өзімізге, немесе жительдердің үйлерін саламыз. Иә, иә. Не дедің? Айтпаймын. Айт. О, достар, комментарий жазып кете саласыздар ғой. Ой, айта салшы. Мынау құпия бір нәрсе. Енді айтшы. Айтуға болмайды. Е, жарайды, істемеймін ғой. Достар, деген соң ғой. Так, ініме айтып жатқан айтайын ба сіздерге, достар? Достар, онда не айтқанын айтайын деп қояйын. Онда, достар, мен інім деген не айтқанын естіп, не айтқанын білгіңіз келсе, қазір айта берейін. Короче, інім достар бүйтіп айтты. Бір күні ағамды пранк ұстаймыз деп. Білесіздер, бұрында біз ютубқа салған, ютубқа біреу пранк істейтін едік, сөйтіп айтты інім. Бір күні ағам пранк ұстаймын ютубқа салса деп айтты. Көреміз, достар. Пранк қалай шығады екен. Ұстай ала ма, ұстай алмай ма? Әдемі шығады пранк. Так, бүйтеміз, бүйтеміз. Так, бүйтеміз, бүйтеміз. Так, бесеу, үшеу, былай, былай. Бүйтеміз, бүйтеміз. Бүйтеміз, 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 бүйтеміз. Так, достар, кішкене сөйлеп отырайық па? Иә, достар, şimdi сөйлеп отырайықшы. Не деп сөйлейміз, а? Достар, онда кәдімгі шамалы ұстап қоя тұрамын. Шамал. Достар, давай кішкене Онда ұстап мен де қой. ұстап қоя тұрамын. Мен де видео бастадым. Достар, енді міне мен үйімді жалғастырып жатырмын. Міне мына жерін істеп қойдым. Мынау менің диваным. Міне, достар, диван қалай? Міне осындай диван. Міне мына жақта ұйықтайсыздар. Бірақ мен ұйықтаймын ғой, міне. Сіздер ұйықтайсыздар. Міне үйім осы. Достар, міне менің осындай холлар, үйлер. Так, Былай, былай, былай. Былай. Былай, былай, былай. Былай, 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 былай. Былай, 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 былай. Былай, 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 былай. Былай. Сіздерге үй салып отқан қызық па? Соны комментарий жазып кетіңіздер. Сол кезде келесіде біз ертең видеоны арасына стопқа қойып тұрамыз. Бір ұзаққа стоп қоймаймыз. Стопқа қойып аламыз, стопқа қойып сөйтіп достар, қазір тұрамыз. Достар, мен осы бұнымен жасап қояйын, видеоны жалғастырамын. Ағам видеоны жайлап түсіндірді. Бә, үйің әдемі ғой, екі-үш. Достар, мен видеоны ұстап қойып қойдым. Үйімнің подписчиктері, мен видеоны ұстап қойып тастадым. Әдемі екен үйің. Үйім әдемі болып отыр. Қош, бір үйімді әзір қарамай қояйық та. Қазір видеоның соңындағы бір үйім. Бірақ сыртынан көрсетеміз енді. Үйіміз сыртынан көрінеді, бірақ бірімізге қазір шамалы баға береміз. Үйімізге әдемі. Сонда мен стоп қоя тұрамын. Ютубқа Достар, енді мен видеоны жалғастырамын. Мана ағам деген. Аққалар енді полемді төбесте қалып, аққалар үйіме қар-қар қылып кетті. Соны алып тастап жүрмін. Сонда мен осымен видеоны аяқтаймын. Ертеңгі келесіде. Достар, достар, келесіде мен достар, мен келесіде ағама пранк жасаймын. Қасымда ағам жоқ. Ол кетіп қалды ана жаққа. Ютуб видеоны ютубқа салуға. Ол видеоны аяқтады. Ал мен бұл жақта қар алып жүрмін. Видеоны аяқтаймын, достар. Ал осымен сенімен болған мен Қуаныш Мейірбек. Және де екенін білетін шығарсыздар. Айтпай ақ қояйыншы. Сау болыңыздар, айта саламын.